Павлодарда аққуды жаралаған күдіктілер іздестіріліп жатыр. Қанатынан қайырылған құсты қала жанындағы Ленин кентінің тұрғындары тауып алған. Мамандардың пікірінше, бұл Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген сұңқылдақ аққу. Негізінен Каспий теңізінің солтүстік жағалауын Моңғолия мен Жапон мемлекеттері аумағын мекендейді. Бір ғажабы, ұшуға мүмкіндігі болмаған құс елді мекеннің ішіне өзі келіп кірген. Ветеринар дәрігерлердің пікірінше, оның сүйегі аман. Есеп мәліметтері бойынша Павлодар облысында олардың саны 70-ке дейін жетеді. Аталған құс ветеринариялық бөлімге әкелініп, мамандардың қорытындыларымен Щучье көліне, яғни мекендейтін ортасына жіберіледі.